достар, мінекей, мына қара жылқы 8 жасар 1 миллион 200 мың теңге егесі сұрап тұр. Саудасы бар ғой, яғни? Саудасы бар. Қай жақтікі ал? Шиелден келіп тұр. О, мына Шиелдің жылқылар негізі. Бүгінгі мал базары көп келіп жатыр екен. Көрініп тұр ғой, тәуір екен. Бауыр, мына үйірге түсірдің ба? Үйірге өзім қойғаны. Телефон номер айтып жібересің ба көрермендерге? 700 092 0084. Мына енді достар 330 мың теңге деп тұр егесі. Бұл енді тай ғой, аға? Тай, жорға бұлай. Жорға дейді. Жуастай. Жуастай дейді. Қай жақтық, қай ол? Кирптен әкеп тұр. Үй тұр. Обзорға ғой. 705 249 05 65. Al мінеке. Екі жүз 30 мың сұрап тұрсыз ғой маған, мына жабаға. 230 мың теңге сұрап тұр. Қай жақтікі, қай ауыл аға? Шілкерден әкеп тұр. Мына жерде 300 мың, 350 мың теңгеден жабағылар. Қай жақтікі бауырым? Осы қаланы екен. 705 723 63. Ал енді мына жерде енді жіттер айтып тұр, 600 мың теңге сатылып кетіпті дейді. Егесі енді мал түсіріп жатыр ма? Басынан 300 мың сұрап тұрсыз ғой? Саудасы бар дейді. Ал енді қай ауылдан әкеп тұрсыз? Амангелді ауылынан әкеп тұр. Мінекей. Бұлар енді газ жабағыдан шыққан тай деп тұрсыз ғой, бұл? Тайлар. Екі тай ғой енді. Егесін түсірмейсің бе? Егесі міндетті түрде түсіреміз. Мінекей, мына кісі осы тайлардың егесі. Ал аға, мына телефон номерді көрермендерге айтып жіберсеңіз. Нөмірімді білмеймін. Телефон номерін білмеймін деп тұр. Ал осы. Достар, мінекей, мына жылқы 7 жасар 680 мың теңге егесі сұрап тұр, яғни. Мінекей, қандай тамаша керемет жылқы. Айнала. Қай ауылдікі бұл? Жалағаш ауданнан әкеп тұр екен бүгінгі мал базарға. 13 майдандан 14 құл түсіретті. Естіп жатыр, айта беріңіз. Тәуір айыр. Мінесін кедесін, шай төгілмейтін жорға. Аха. Тағы атқызады. Аха. Атқан қырғауын өтістеп әпереді. Үйірге түскен ғой? Түскен. Үйірге түскен дейді. Ал енді мына телефон номерді көрермендерге айтып жіберсеңіз. 707 778 74 85. Миллион бол тоғыз шығат береді аға, е? Достар, мына жылқыны 415 мың теңгеге Құнажын Байтал сатып алып тұр осы тұрғанда. Ал үйге кетейін деп жатыр. Егесі. Қай жаққа кетіп бара жатыр? Қоғалгүлге кетіп бара жатыр екен. Мінекей достар, мына бие 500 мың теңге деп тұр. Он жасқа шығады деп тұрсың ғой. Бағасы қанша дедің жа? Миллион теңге деп тұр, достар. Яғни саудасы бар ғой бұның, Саудасы бар дейді. Қай ауыл дедің жа? Амангелді дедің ба? Амангелді ауылынан әкеп тұр. Мінекей. Саудасы бар дейді мына жылқы. Жуас. Жа, мына енді көрермендерге телефон номеріңді айтып жіберші. 707 934 1634. Мінекей бәрекелді.
Қанша деп жатсың? Сатылмай ма? Мінекей достар, мына жылқы 1.300.000 теңге деп тұр егесі, енді айтып тұр. Неше жасар бауырым бұл? 7 жасар ғой. 7 жасар. Ай, қай жақтікі, қай ауыл? Шиелі Нартай ауылы. Шиелі Нартай ауылынан әкеп тұр. Ой, мынау керемет енді. Жылқы әлемі. Үйірге түскен екен достар. Түсірген яғни. Мінекей достар, 270.000 теңге мына жабаға сатылымда бүгінгі мал базарда. Бұл енді қай ауылдікі? А? Жақайып. Жақайып ауылынан әкеп тұр. Мінекей қандай тамаша керемет жабаға достар. Ал бала, мына саудасы бар ма? Мына жылқы саудасы бар деп тұр. Мына енді көрермендерге телефон номеріңді айтып бер. 778. Мен емес қой негізі. Ай келеді ғой. Бұл жерде енді әртүрлі баға. Бірақ саудалар міндетті түрде болады, достар. Жаңа айтқан бағасынан түседі ғой. Бие қанша отыр екен? 640 па? 640.000 теңге мына бие. Ауылға жақ. Жалағаш ауданынан келіп тұр екен. Мінекей достар, қандай тамаша керемет бие. Ал мына телефон номер көрермендерге айта аласың ба? 708 062 7709. Яғни саудасы бар деп тұрсың ғой? Саудасы бар деп тұр. Мінекей достар. Достар, мінекей тағы да бір керемет тамаша тай бүгінгі мал базарға шықты. Бағасы 480.000 теңге. Яғни айтылу бағасы, саудасы бар деп тұрсыз ғой. Қай ауылдікі бұл енді? Отабай ауылынан әкеп тұр. Мінекей тамаша керемет тай. Ал мына оқырмандарға телефон номеріңізді айтып берсеңіз. Айта беріңіз. 771 691 06 09. Ассалаумағалейкум. Мына жабағы қоясыз де? Қанша деп тұрсыз жабағыға? А? 320 сұрап жатырмын. 320.000 теңге сатты мына жабағыға. Қай жақтікі? Қоғал көл ауылынан әкеп тұр екен. Мінекей қандай тамаша керемет жылқы. Ал енді мына көрермендерге қызық болып тұр, мына телефон номеріңізді айта аласыз ба? 8776 810 1077. Яғни саудасы бар деп тұрсыз ғой? Саудасы бар. Саудасы бар деп тұр егесінің айту бойынша. Мінекей достар. Достар, міндетті түрде видеоның астына лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар, тіркелмеген болсаңыздар. Жаңа шығарылымдарды жіберіп алмас үшін. Ал достар, мінекей енді келіп жатыр. Тай, жабағы болсын, не бар тағы. Бір теуіп жіберем деп қорқасын кейдеше бұл жерде жүріп. Ассалаумағалейкум. Қанша деп отырсың басына? 300-ден. Басына 300.000 теңге сұрап тұр. Қай ауылдан әкеп тұр екен бұл? Жалағаш ауданынан келіп тұрған. Жабағы, тайлар ғой бұлар, жабағыдан шыққан ғой. Базарда жүр бәрі. Ассалаумағалейкум. Басына қанша сұрап жатсыз? 250-ден. 250.000 теңгеден басына сұрап тұр. Мінекей, қай жақтан ауыл? Талсуаттан келіп тұр. Міне 4 бас. 1, 4. Талсуаттан келіп тұр. Яғни саудасы бар ғой, 240-тан болар бар. 240.000 теңге болар бағасы дейді. Телефоныңызды обзорға айта аласыз ба? 37 499 56 26. Ассалаумағалейкум. Қанша дейсіз? 550.000 теңге. Бұл құнанға шықты ма, шыққан жоқ па? Құнан шықпа дейді. Саудасы бар дейді. Ал енді бұл қай ауыл?
кби осы Қызылорда қаласының кби деген районда тұрған жылқы екен. Мінекей енді бүгінгі базарда сатылып кетеді, телефон номер сұрамай-ақ қойын. Ал мінекей достар. Осындайлардан сақ болу керек, өте. Мал базарда жүрген кезде абайлап жүрмесең болмайды бұл жерде. Құлан ау дейме? Қанша деп жатсыз құланға? Жоқ, сатылмайды. Сатылмай ма? Ал. Маңда. Үйірде жүрген жүйсіз ба анаға? Қанша деп тұрсыз бағасы? 600 мың теңге достар. 600 мың теңге мына жылқыға сұрапты. Неше жасар дедің жан? 6 жасар. 7-ге қарайды дейді. Мінекей достар. Мына енді тай емес жабағылар басына 300 мың теңге сұрап тұр екен. Қай жақтікі мама жылқыларыңыз? Аласың ба? Негізі сұрап жатқан бұл. Ой, жоқ. Достар, мінекей мына тайлар 330 мың теңге оптом сатып жатыр екен. Ана егесі 330 мың теңге. 310 мың ба? 310 мың екен достар. Көрермендерге телефон номеріңізді айта аласыз ба? Айта беріңіз. 705 177 1240. Мынау достар 1,5 миллион теңге яғни. Жасын білмедім енді қазір. 9 жасар көктем 10 шығады. 9 жасар көктемде 10-ға шығады деп тұр. Көкпар шауып жүрген жылқы екен. Қазір мен сіздерге жақындатып көрсетейін бұл жылқыны. Көрінісі мынау, ой. Айтарға сөз жоқ екен енді. Жиган ба? Жиган екен. Жандарбек деген шабандоз шауып жүрген жылқы екен мынау. Ой, бөлек енді, бөлек достар. Мына енді көрініске лайк басып отырыңыздар. Қандай тамаша. Ой, қотақпас, елген, ана қораға келген, елген. Саған барды. Қамшы берсе, орса о шешеңнің амын сізге. Не білемін, жүгеуін қай. Бұл аяма. Әй, шегір айда білсе бұл. Қаншадан бұлар бейлер? Жобасыдан? Анау? Ема? Айғыр екен бұл. Қанша деп жатсың маған? Қаншаға сатып алды? 280 мың теңге сатып алдыңдар ғой? Ботабайдікі ғой, брада? Ботабайдан. Николайдың қасқатай ғой. Кетіп қалдым, ей. Қандай тамаша. Сатылып кетіпті. Видеоға түсіріп көрсетіп ем, алай бер деген болса кесемін, сауда қылады. Ал достар, мінекей 750 мың теңге. Неше жасар бұл? 5 жасар. 5 жасар 750 мың теңге. Саудасы бар ма? Саудасы бар. Қай жақ, қай ауылдікі? Айдарлы. Айдарлыдан әкеп тұр. Ой, жуас өте жуас екен. Жуас мал мінгі әдемі. Мінгі әдемі дейді. На, оқырмандарға телефон номеріңізді айтып жібересіз ба? 771 530 55 21. Бәрекелді. Бұнда санап атқан не қылып жүрсек? Бұл санап болдығамыз ғой.